Qarağı ауданның шаруа қожалығы иелері аймақта егіншілікпен айналысудың пайдасы жоқ деп санайды. Өткізу нарықтары ұйымдастырылмаған, ал коммуналдық төлемдер төлейтін қаражат жоқ. Жиналғандар парламент мәжілісінің депутаты Еділ Жаңбыршынмен кездесуде егін шаруашылығындағы бірқатар түйткілді мәселелерді қозғады. Осы төңіректегі қызылым төңірегінде субсидия алған шаруашылықты мен естімедім негізі. Ең болмаса біздің ара жұмысшы налсақ Oğanda azından olsa da paydası diye de, kömek diye de olsun. Ya biz bunun kadarıyla 80-100 bin'e işim gelmeydi bana. Aylıkka. O eğer onu 150-200 bin beretim olsa bizim kaltamız götürmeydi onu. Sosun da bir sosyede bu tapşılığa tadına tağıra Nide bar programında bar deyip estim bırak onu alatkan işim yok onu. Субсидия енді мына тоққа берсе мысалға, тоқтың да бағасы жылдан жылап көтеріп отыр. Биыл июньде ма, июльден кейін ма тағы да көтеріп отыр. Айына 300-ің үстіне төлейміз. Аймақтың фермерлері үшін арнайы қолдау бағдарламалары қарастырылмаған. Өңірге өнімнің 80%-дан астамы басқа елдер мен аймақтардан әкелінеді. Ал ауылдағы шаруалар жұмыс қолдарын іздеп, жұмысшыларға 100 мың теңге көлемінде жалақы береді. Мұның өзі еңбектің ақыға сай еместігін байқатады дейді олар. Айта кетейік, Маңғыстауда алма, алмұрт және өрік ағаштары ғана өспейді. Мұнда шабдал мен лимон өсіруге болады. Бірақ ондаған гектарға дер кезінде көмек жетіспейтіндіктен жемістер шіріп қалады. Біріншіден, бұл жерде субсидия мәселесін қайттан қарау керек сияқты, себебі Маңғыстау басқа өңірлерге қарағанда өзгеше климаттық жағынан. Мысалы, республикалық деңгейде шешілетін мәселелер болса, оны біз көмектесуге дайынбыз. Министрлікпен бірге отырып, жаңа субсидияларды, ережелерді қайттан қарап. Ал енді жаңағы жергілікті мәселелерді, оны әкімшілік осы диқаншылармен бірге жаңа айтып отырған саудагерлермен бірге отырып бір келісімге келу керек. Бұл кісілер өзінің жұмысын осы жерде жасау керек еңбегін, сату мәселесін басқа адамдарға беру керек. Немесе арнайы сонда бір дүкендер ашып, олардыкін алып, халыққа арзан бағамен сататын мәселелерді қарастыру. Көп енді жыл бойы осы өнім шығаруға біз дайынбыз дейді, бірақ жаңағындай қолдаулар керек. Міне мынандай персик шығарып отыр мысалы Маңғыстауда. Кім ойлаған осындай жаңағы алша, шабдал Маңғыстауда шығады деген. Сонымен шаруалар бірқатар ұсыныстар дайындап, шағымдарын негіздеді. Халық қалаулысы көтерілген мәселелерді өз кезегінде талқылау қажеттігін атап өтті. Шешу жолдары қарастырылмақ. Айта кетсек, жеміс көкөніс өнімдерін сақтау және сату үшін жағдай жасасаңыз, онда сіз нарықты кем дегенде 30%-ға жаба аласыз дейді фермерлер.